Еліміздегі сайлау науқандары кезінде жаңа технологиялар қолданылады. Бұл мәселе бүгін Астанада саяси шара стандарттарын жетілдіру және қоғам сенімін арттыру жөнде өткен жиында көтерілді. Басқосуға әлемнің 17 мемлекетіндегі сайлау комиссияларының өкілдері қатысып, жаңашылдықтарды жан-жақты талқылады. Қазақстандық мамандар шетелдік әріптестермен пікір алмасып, тәжірибелерін толықтырды. Сондай-ақ дауыс берушілер тізімнің өзектілік үлгісін таныстырды. Бұл жобаны орталық сайлау комиссиясы «Цифрлы Қазақстан» мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асырды. Сөйтіп дауыс берушілер реестріне 11,5 миллион қазақстандық қосылып үлгерді. Бұған қоса сайлауды электронды түрде жүргізу жүйесін қайта қолдану мүмкіндігін қарастыруға кірісті. К сожалению, наше общество не было готово к этой системе. Электронды жүйе елімізде бұған дейін қолданылған болатын. Бірақ оған біздің қоғам дайын болмаған еді. Сондықтан бас тартқанбыз. Ал қазір жақын көршілеріміз Қырғызстан мен Ресейде ол жүйе қолданылады. Дегенмен науқанға барлық дауыс берушілердің қатысу мүмкіндігі жоқ. Біз осындай олқылықтарды ескеріп жүйені енгізу мәселесін қарастырып жатырмыз.